Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз, жақсыздар ма? Менің көрерменшілерім, өте қызық болып жатыр қазір. Енді Оңтүстік Кореядан көлік әкеліп беріп, әрбір отбасын қуантып жатқаныма мен де өзім де қатты қуаныштымын. Соған біз кеше мынау К5-ті өзімнің парақшама қойғам интернетке, YouTube, Instagram, Медина Групп деп терсеңіздер шығады, жан-жақтарыңызға таратыңыздар. Біз міне Астанадан қонақтар келіп, осы К5-ті көріп, қазір жағдайын бәрін тексеріп, бағасына да келісіп, өкпелеткен жоқпыз, бағасы айтылмайды. Бірақ өздеріңіз сондай машинаны келіп көріп алсаңыздар болады. Ассалаумағалейкум. Алейкум. Көлігіңіз құтты болсын. Рахмет. Өзіңізден бір ауыз аузыңыздан естігенде көлік қалай шықты, бағасын айтпай ақ қойыңыз, бірақ ойдағыдай шықты ма, сол туралы бір өзіңіз айтып жіберсеңіз. Біраз енді сіз де мен ютубымнан, инстаграмнан көріп қызығып келдіңіз ғой, сол туралы айтып жіберсеңіз өзіңіз. Көлік тамаша, ардақты ағайындар, өте тамаша, көңілімізден шықты. Сайлауға сізге көп көп рахмет. Жақсы машина іздеп жүрсеңіздер, Сайлауға хабарласыңыздар, өйткені ештеңе жасырылмайды. Керемет машина, бүгіп қалу, айтпай қалу деген жоқ. Машинаның барлық бағасы да, комплектациясы да, ашық, қыр-сыры да барлығы да айтылып, керемет бір мәміле болып, керемет бір сауда болды. Берекелі болсын сізге де, бізге де берекелі болсын. Иә, рахмет. Құдай қаласа, енді жаңағы осы көлікті алып жатыр, тағы да ағаларымызға айтып, енді Оңтүстік Кореядан тікелей әкелетінге бұл кісілер тапсырыс беріп жатыр, бір заодно кадр да. Соған қарай сіздер де тапсырыс берсеңіздер болады. Бар көлікті енді біз көрсетіп, таныстырып, бәр жерін айтып беріп жатырық. Құдай қаласа, міне ақбозаттарыңыз жақсы жақсылықтар әкелсін, осы сіздердің қызметтеріңізге жарасын. Рахмет, рахмет. Жаңа айтқанда көп жүрілмеген, өзіміздің көңілімізден шығып жатыр жалпы. Іші де, сырты да керемет, адамға ыңғайлы екен. Айдап, шаруаға айдаған, жұмыста айдайтын адамдарға өте ыңғайлы. Және де газ. Ең бастысы қазір бензин қымбаттаған заманда газ бізге өте қолайлы болып тұр. Рахмет сізге, көлігіңіз жақсы, жақсылыққа мініңіз. Рахмет. Хабарласамыз. Сау саламат болыңыздар. Міне Құдай қаласа, осы көлік Астанаға барады, Астанаға барады. Номерлерін қалдырамын, хабарлассаңыздар да болады. Жақсы, ағайын. Жақсы, ақ жол. Міне бізде Шымкент гостиницасында кеше көрді, бүгін міне алып кетті жігіттер. Бұйырсын, игіліктеріне мінсін. Жақсы ағайын. Жақсы, ақ жол. Міне бізде Шымкент гостиницасында кеше көрді, бүгін міне алып кетті жігіттер. Бұйырсын, игіліктеріне мінсін. Жақсы ағайын. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Міне бүгін Құдай қаласа, бізден осы естеріңізде болса, бізде мына серый К5-ті артқалы жатқан едік Оңтүстік Кореядан. Енді өзім жекелей келіп, техпаспортымен номерін шығарып, міне ұсыныс жасаған әпкемізге өзім қолыммен тапсырып жатырмын. Сонымен тағы да бір екі комментарды өз аузынан бір ауыз сұрайық. Қалайсыздар, саламатсыздар ма? Здравствуйте. Хочу сказать спасибо большое брату Сайлау за то, что он купил нам с Кореи такую шикарную машину, не битая, с маленьким пробегом. Все счета ведутся открыто через банк. Его рекомендую как хорошего, то, что он нам привез. И хочу сказать большое спасибо моим родителям, точнее атаинями, то, что они мне приобрели такую машину. И вам, конечно, то, что вы нам это все привезли. Спасибо вам большое. Рахмет, рахмет. Сіз осы сөзді айтқан кезде мен денемнен қазір қарағам, мынандай түршігіп кетті да. Неге ол? Өйткені қуаныштан да, қуаныштан. Сіздер де қуанғандарыңыздан Шындықты айту керек та. Иә. Сосын мысалы сіздер тағы да бір нәрсені сұрайыншы деген едім. Қалай қорықпай менімен договор жасап, сеніп, мен сонау Кореяда жүрдім, сол Кореядан бері қарай алып келіп келгенге, сол туралы бір айтсаңыз. Қалай сендіңіздер? Өйткені біз ютубтан алдымен бәрін қарадық, отзывтарын да оқыдық, сосын бір-екі адамдардың да өйстіп түсіріп, міне мен Сайлау көкемнен алдым, көлікті алдым дегенді көріп, ең бірінші бір Алла тағалаға сеніп, сосын сізге сендік. Рахмет. Өте қуаныштымын. Рахмет. Міне кілтіңіз, міне техпаспортыңыз, міне номер. Көрсеңіздер, міне Сайлауға келіп берді осы кісілерді. Иә, 185 номер, иә. Құтты болсын, игілігіңізге мініңіз. Міне. Иә. Иә. Ағайын, міне өздеріңіз көргендегіндей, мен енді қаншама адамға енді көп бірінші ойға жаман ой келеді ғой. Көп адамды қалай мен сұрана беремін, жаңағындай әр машинаны көрсете беремін. Бірақ бұл кісілер өздері егесі, сеніп, көріп, осындай көлікке тапсырыс берді. Міне аман есен жеткізіп бердім. Осы кісілер қуанғанына, жаңағы мен айтқандағындай әлі де тұр міне. Дене қуаныштан түршігіп кетті де. Сіздерге де осындай машинаны нәсіп қылсын Аллам. Иә, сіздер де осындай ұсыныс жасаңыздар. Жақсы ағайын, сау саламат, бірге болыңыздар, жақсы. Мен есімім Дастан, мен Ақтөбе қаласынан боламын. Осы Медина Групп компаниясынан көлік тапсырыс беріп, осы қабылдап алдым. Көлік сайлы, міне көріп тұрғандарыңдай Ақтөбе қаласындамын. Осы сіздер сияқты әлеуметтік желіден, YouTube каналынан 2019 жылдан бері қарап жүрмін видеоларды. Сол осы шілде айында тапсырыс бергем. Шымкент қаласындағы сатаспасам Ануар деген жігітке сөйлесіп, сонымен содан тапсырыс қабылдап алғаннан кейін маған Кореядан Сайлаудың көмекшілері хабарласып, нақтылап бәрін, қандай көлік, қай жылғы, түсі қандай, қозғалтқыштың көлемі, бәрін мұқият анықтап алып, содан соң маған көлікті іздеп, видеоларын жіберді. Осы тамыз айының соңына таман ба көлік келді. Бәрі құжаттары рәсімделді. Қазақстанға растаможка, сбор, бәрі төленді. Медина Групп ұжымына алғысымды білдіремін. Егер тапсырыс береміз деп жатсаңдар, сеніп жатсаңдар, міне осылай көлік алуларыңа болады. Көп-көп рахмет Медина Групп.